Қарағанды облысында карантин режимі кезең-кезеңмен жеңілдетілетін болады. Аймақтың бас санитарлық дәрігері саябақтар мен гүлзарлардың. Сондай-ақ монша тігін ательелерінің ашылып, тағамдық емес базарлар тұрғындарға қызмет көрсететінін айтты. Дегенмен, қауіп толық сейілді деуге ерте. Сондықтан да арақашықтықты сақтап, дезинфекциялық талаптарды қатаң ұстанған жөн. Бүгін қарағандылық 27 жасар азаматтың азасынан COVID-19 вирусы табылғаны расталды. Аймақтың бас санитарлық дәрігері облыс бойынша аурудың жалпы апталық өсімі 0,7% құрайтынын жеткізді. Облысымызда коронавирус жұқтырғандардың саны 200-ге жақындады. Олардың жартысы бүгінде емделіп шыққан. Показатель заболеваемости. Дерт жұқтыру көрсеткіші 100 мың тұрғынға шаққанда 13,4 адамды құрады. Еліміздің бас санитарлық дәрігерінің қаулысы бойынша елімізде карантин талаптарын жеңілдетуге 7 күннің ішінде өсу деңгейі 7%-ден аспаса ғана жол беріледі. Бүгін күннен бастап балаларға арналған түзету кабинеттері алдын ала жазылу бойынша жұмыс істей бастайды. Бизнес орталықтарда және аумағы 2000 шаршы метрге дейінгі сауда нысандары мемлекеттік ұйымдар мен кеңселер қызметтерін бастайды. Сонымен қатар штатта 30-дан астам адам болса, олардың жартысы қашықтықтан жұмыс істеуі тиіс. Жителям разрешается посещение парков. Тұрғындарға саябақтар мен гүлзарларға 3 адамнан көп емес немесе 1 отбасының адамдары болса, барлық талаптарды сақтай отырып жүруге рұқсат етіледі. Такси қызметіне жолаушылар санын қойылған шектеулер алынып тасталды. Сонымен қатар Теміртау үшін талап әлі де басқа. Онда блокпостар өз жұмысын жалғастырады. Алайда қоғамдық көлік жүре бастайды. Сондай-ақ бүгінде жеке автокөліктермен қатынауға рұқсат етіледі және сұлулық салондары, шаштараздар, жалпы ауданы 500 шаршы метрге дейінгі азық-түлік емес тауарларды сату нысандары ашылады. С нашего аэропорта сейчас. Бүгін күні біздің әуежайда Қарағанды Жезқазған бағытындағы рейсті ашу талқыланып жатыр. Алдағы уақытта басқа рейстерді де қарастыратын боламыз. Әуежай ашылады, алайда ұшып келетін ұшақтар жайы комиссиямен келісілетін болады. Енді облыстың аумағында қалалар мен аудандар арасында шектеусіз қозғалуға болады дейді Қанат Асқаров. Алайда балық аулауға шығу талаптарды бұзу болып саналады. Балабақшалар мен мектепке дейінгі ұйымдардың жұмысын қалпына келтіру талаптарды жеңілдетудің келесі кезеңінде қарастырылған. Кез келген жағдайда қазір дезинфекциялық режим мен жеке гигиена ережелерін қатаң сақтану қажет. Аян Алматылы, Николай Шевелев, 5-ші арна.